Сәлем, достар! Бүгін біз Амазонның сайтына тіркелеміз. Бұл селлер аккаунт емес, яғни сатушы болудың алдында біз как покупатель, яғни сатып алушы сайтына тіркелеміз. Ол сайт, міне, amazon.com. Мына жерде егер тіркелген болсаңыздар, логин, парольдарыңызды или телефон номерлеріңізді жазып кетесіздер. Енді бәріміз жаңадан тіркеліп жатқаннан кейін, «Create your Amazon account» дегенді басамыз. Әрі қарай мына жерге адресімізді жазамыз, атымызды жазамыз, загранпаспорттағы ағылшынша атымызды жазамыз. Загранпаспорттың данныйымен тіркелеміз дәл қазір. Мобил деген жерге, мына жерге өзіміздің номерімізді енгіземіз. Мына жерге пароль енгіземіз. Өзіміз ұмытып қалмайтындай бір надежный пароль енгізетін боламыз. Мына жерге сол паролімізді қайталаймыз. Әрі қарай сохранить етеміз паролімізді. Қазір сол парольға номер келу керек, код келу керек. Сол кодты мына жерге енгіземіз. Болды, әрі қарай «Create your Amazon account», яғни создать новый аккаунт. Міне, аты жөнімізбен уже біз Amazon сайтына тіркелдік. Амазонның покупательский сайтына тіркелдік. Енді келесі сабақта біз сіздермен селлер аккаунт, яғни сатушы сайтына тіркелетін боламыз. Келесі сабақта кездескенше!